Ақтөбеде биыл 15 тұрғын үй терможаңғырту бағдарламасы бойынша жөнделеді. Бұл мақсатқа республика бюджетінен 470 миллион теңге бөлінді. Қалада 1500-ден астам көпқабатты үйлер бар. Олардың біразы өткен ғасырдың орта шенінде салынған. Жылдан жөндеу көрмеген 70 үй жаңғырту бағдарламасы бойынша кезегін күтуде. Олардың арасында әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға арналған ескі жатақханалар да бар. Иманов көшесі бойындағы мына үй мемлекеттік бағдарламаға ілікті. 28 жыл бұрын салынған үйдің күйі кеткен. Шатырдан су ағат, жертөле апатты жағдайда тұр. Бой көтергелі бері күрделі жөндеу көрмеген үй бағдарлама аясында биыл қайта жаңғыртудан өтеді. 4-ші этажда тұрамын. Төбемізден жауын жауат, тамшы ағат. Соны тездетіп істеп беріп біздерге. Біздер ақшасын төлеуге де, не нәрсеге де дайын біз енді. Соны тездетіп біздерге істеп бітіріп берсе болды. Невозможно, конечно, своими силами сделать. Это очень объемная работа. Өз күшімізмен жөндеу жүргізу мүмкін емес, көп жұмыс жасалу керек. Қала басшылығына өтініш жасаған болатынбыз. Ақыры үйді осы бағдарламаға енгізді. Бұл біз үшін үлкен көмек болды. Жөндеу жұмыстары мамыр айының ортасында басталады. Алдын ала барлық тұрғындардың келісімі алынған. Яғни пәтер иелері бірнеше жыл бойы ай сайын 2-3 мың теңгеден төлеп отырады. Мемлекет қазынасынан бөлінген қаржы осылай қайтарылуы тиіс. Бағдарламаның бүге жүгесін тұрғындарға тұрғын үй инспекциясы түсіндіреді. Во-первых, дает такой возможный шанс государству. Біріншіден мемлекет тұрғындарға зор мүмкіндік беріп отыр. Себебі тұрғындар жөндеуге қажетті мол қаржыны өздері жинай алмайды. Қала бойынша жөндеу кезегінде 87 үй тұр, олардың 15-і биыл жөнделеді. 15 үйдің 11-і жаңа кейіпке енеді дейді мұндағылар. Шатырдан бастап жертөлеге дейін жөнделеді. Қалғандарында ішкі коммуникация ауыстырылады немесе шатыр жаңартылады. Қазір тұрғындар арасында түсіндірме жұмыстары жүріп жатыр. Бұл бастаманың игі тұсы жылу энергиясын үнемдейтін қондырғылар пайдаланылады. Осылайша тұрғындар қаражатын үнемдеп, ысырапқа жол бермеуге дағдыланады. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.